Есіңде болсын дейді. Иә, ұлдардың құлағы. Жар таңдаудан қателеспеңдер. Жар таңдаудан қателестіңдер ма? Бітті. Қатын алсаң, жігіттер, қыпшама бел торын ал дейді. Таба алмасаң, қараның онын ал дейді. Ол болмаса, ақ құбаның зорын ал дейді. Беті қызыл, көзі көп, былшылдаған сөзі көп, шапылдаған сарыға жоламаңдар дейді. Өзі жар дейді, жігіттер. Әйел дейді. Әйел екінің бірі әйел бола алады. Әйел, бұның табиғаты әйел. Жардың статусын алу қиын болады. Жар. Өткір қылыш жүзінде қыл тұрмайды. Айдың төккен жарығын бұлт ұрлайды дейді. Етегіне ие бола алмаған қыздан ертең ерім деп жауға салар ұл тумайды. Оған ренжімей ақ қойыңдар. Кіндігі ашық қыздан толыққанды ұрпақ тумайды. Өліп кетті маған десе. Баяғыда бабушкалар болды ғой, мына кісілер біледі. Дәрет алып келгенін білмей қаласың. Олардан текті ұрпақ туады. Сен сотка сатып алсаң, бетін қаптайсың ғой. Сонда сенің қай қыздың дене пішімі неден, соткадан арзан болған ма сонда?